Еуропалық одаққа мүше мемлекеттер біздің елмен ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға ниетті. Сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Қазақстанда аккредиттелген одаққа мүше мемлекеттердің елшілерімен кездесті. Негізгі мәселе инвестициялық сауда, экономикалық саяси және мәдени-гуманитарлық байланысты жандандыру. Сонымен қатар тараптар қаңтардағы қайғылы оқиғалардан кейінгі елдегі қазіргі ахуалы екі жақты және көп жақты өзара іс-қимылдықтың басымдықтарын талқылады. Еуропалық дипломаттар біздегі әлеуметтік экономикалық және саяси реформалар бағдарламасына қолдау білдірді және әріптестікті нығайту үшін заң үстемдігі мен демократияландыру мәселелерінде одан әрі диалог жүргізуге әзір екендіктерін жеткізді.